Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hurmatli şagirdler, biz idgam taqribin жалғастырамыз. Biz idgamda 6 әріп бар dedik. Сол 6 әріптің 4-еуі ғунналы, 2-еуі ғуннасыз dedik. Ғунналы дегенimiz биғунна, idgam биғунна, idgam биғайри ғунна dedik. Idgam биғуннаны 4 әріп бар dedik. Ал енді биғайри ғунна, ғуннасыз идғамда бізде ләм және ра әріптері бар. Ғунналы дегенімізді айттық, ғунна мұрыннан ыңылдап шығатын үндедік. Ал биғайри ғуннада ол бізде жоқ. Тағы да еске сал, тағы да бір айтылып өтетін жайт, идғам тек қана 2 сөз арасында болады. Мысалға бізде міне хайран яраху тәнуінді көрдік, хайран бұл бір сөз, яраху екінші сөз. Ал егерде мысалға бір сөздің ішінде сүкінді нунды көрдік. Мына жерде мысал келтіріп тұрмын. Сүкінді нун дүн, міне сүкінді нун кел дүн, бұл жерде бізде бұл ешқандай ғунна болмайды, идғам болмайды да, дүн анық оқылады, қин нун анық оқылады, бүн нун анық оқылады. Неге? Өйткені бұл бір сөзде сүкінді нун бір сөздің ішінде келіп тұр. Ал егер 2 сөзде болатын болса, ол бізде идғам болып қалады. Енді идғам биғайри ғуннаға келейік. Идғам биғайри ғуннада біз айттық, 2 әріп, биғайри ғунна, ғуннасыз идғамда 2 әріп бар. Ол 2 әріп бізде қалай оқылады? Ол анық ғуннасыз оқылады. Уайлүн, мысалға, тәнуін, уайлүн, тәнуінді көрдік, люн демейміз да, тәнуін үндегі нун түсіп кетіп, уайлүл, ләм, мына нунның орнына түсіп қалады, уайлүл ли күлли, жазылуы уайлүн ли күлли, бірақ оқылуы уайлүл ли күлли деп оқылады. Бізде тәнуінде, мысалға, бағана айтып өттім да, тәнуін дегенімізде тәнуін ән, үн, ин, сол тәнуін ән, үн, ин тәнуіндерінде және сүкінді нундарда бізде шәдделі, осы одан келесі келген әріпіміз шәдделі болып оқылады. Енді сонда мысалға көрсетейін. Мысалға шәдделі болып қалды. Мысалға мына жерде уайлүн, қазір айтып өттік, уайлүн ли күлли. Бұны уайлүл ли күлли дедік. Енді ән роәху, ән демейміз, нун түсіп кетіп, сүкінді нуннан кейінгі әріпке қарадық, раны нунның орнына қоямыз. Роәху болады. Мұхаммадун расулуллахи, Мұхаммадун, бұл жерде тәнуін келді. Тәнуіннен кейінгі әріпке қараймыз. Тәнуіннен кейінгі әріп ра, ол бізде идғамға кіреді. Идғамның әріпі ра. Сол үшін мына жерде тәнуін үннің нуны түсіп кетіп, нунның орнына раны қойдық. Ра шәдделеніп оқылады. Мұхаммадур расулуллах деп оқимыз. Мұхаммадур расулуллах. Сіздерге түсінікті болды ғой. Сол идғам дегеніміз
тәнуіннен кейін, сукунду нуннан кейін осы 6 әріптің бірі келетін болса, бізде сол тәнуіннен кейінгі немесе сукунду нуннан кейінгі әріптеріміздегі нуны түсіп кетіп, нунның орнына келесі әріп шәддәләніп оқылады. Хайран яраху деп жазылса, хайрай яраху. Мин мәсәдин болса, мин мәсәдин. Мин валийин болса, мин валийин деп оқимыз. Сіздерге үйге тапсырма, осы идғамның 6 әріпін жаттап, соны есте сақтап қалу. Мына үйге тапсырма, осы мына мысалдарды қайта-қайта оқып, идғамменен оқып үйренулеріңізге үйге тапсырма. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.